Мәскеудегі Внуково әуежайында халық коронавирусты анықтайтын тесттен өтіп жатыр. Бұл шара ауру белгілері байқалмаған, бірақ вирус жұқтыру қаупы бар адамдарға арналған. Әкімшілік келесі аптадан бастап нәтижені тез көрсететін экспресс-тесттерде болады. Жалпы әуежайда өзге жерге ұшуға бел буған жолаушылар легі аз. Летать, конечно, боязно. Қазір жолға шығу қорқынышты. Отбасы жағдайыма байланысты амалсыздан ұшаққа отырдым. Немерем ауруханаға түскендіктен ғана сапарға шыққан едім. Енді елге қайтам. Әрине, менің жасымдағы адамдарға үйде карантинде отырған абзал. Мамандар ауру белгілері байқалмаса да тест тапсыруды жөн санайды. Адамдар жұмыс күндері алдын ала жазылып тексерістен өте алады. Процедураның өзіне 15 минут уақыт кетсе, нәтижесін бірнеше күн күту керек. Жақын арада антиденелерді 10 минутта анықтайтын экспресс-тесттер болу керек. Бұл мәселеге қатысты тиісті жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Әзірге компанияда олардың саны жеткіліксіз. Бұйырса, келесі аптада тесттің бұл түріде қол жетінді болмақ.